Арма көрермен Маңғыстау телеарнасында төрлетіңіз хабары, төрлетіңіздің бүгінгі жүргізушісі мен Әсел Қанатқызы. Бүгінгі алып отырған тақырыбымыз әйелдер, кәсіптегі әйелдер турасында тақырып алып отырмыз. Бізге келген қонақтарымыз бар. Таныстырып өтейін. Толқын Құсайынова және Сая Ниязова кәсіпкерлер, маңғыстаулық кәсіпкерлер. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Бүгінгі күн жұма күні қабыл болсын сіздерге. Қалай өтіп жатыр? Таңыңыз қалай атты? Таңнан бері жүгіріс болды ма әлде? Таңғы өзі күнделікті режим бар. Таңнан тұра салып жаңағы өзінің тыңдайтын дұғаларым бар. Шүкіршіліктен бастап таңға. Содан кейін күнделікті тірлік қой, әйелдің тірлігі неден басталады? Сол балаларды балабақшаға апару. Одан кейін жұмыс барысы, енді оның бәрі бір кішкентай бір майда тірліктерден басталады. Соның бәрін үлгеруің керексің. Гүлсая ханым, сіздің таңыз қалай атты? Таңым керемет. Бүгін Аллаға шүкір, осындай студияға шақырып, қонақ қылып шақырып жатқандарыңызға. Осындай әдемі көңіл күймен келдім. Отбасым барлығы шығарып салды. Сұрап жатырған себебім кәсіпкер әйелдің бір күні қалай өтеді деп, таңы қалай басталады деп сұрап жатырғаным ғой. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдеміз, бізге қоңырау шалып, немесе WhatsApp нөміріңізге сұрақтарыңызды, тілектеріңізді жіберсеңіздер болады. Біз сіздердің сұрақтарыңызды күтетін боламыз. Жалпы сұрағым, алғашқы сұрағымның бірі, жалпы кәсіп бастау оңай емес, иә? Бүгінгі заманауи қыз-келіншектер қандай сіздің көз алдыңызда қандай болу керек? Декреттен кейін үйде декретте отырған аналарымыз бар, иә? Кейбір кездерде депрессияға түсіп кететіні бар, стресске түсетін кезеңдер бар. Қалай өту керек? Сіздердің бастарыңызда болды ма ондай бір ситуациялар? Мен өзі аналық бақытқа 40 жасымда келдім. Тұңғышымды босанғаннан кейін. Қанша жыл күттіңіз? 15 жыл күттім. Аллаға шүкір, сол бірінші тұңғышымда менде бір аналық бақыттың бір тойықтамас сезімінде жүрдім. Бір керемет күйде. Одан кейін бір жарым екі жылға жетпей, екінші мен босандым. Содан кейін менде бір ана айтады, второй дыхание дейді. Сол кезде бір... Өмірге деген құлшыныс арта түсті. Өмірге деген құлшыныс болғанда, бір жандынен бір сарай ашылғандай болады. Бәрін бір қырып жоятындай бір күш, алапат бір күш келетті. Ол кезде күйіме айтам, мен осы бір бизнес өмір жолында тәжірибемде жинақтаған бір бизнесті әрғай дамытсам ба деп. Сонда бұл керемет қаражат керек. Ол өзі қаржыгер. Содан кейін қаражат керек деп сүйдеді. Оған да арықтай алмайсың, өзінің енді күшінді қаражатсыз-ақ бастауға болады-ау деген бір ниет болды. Аллаға ниет етіп бастап кеттім. Бастағанда бір үлкен қоғамдық бірлестік аштым. Оған дейін мен жеке кәсіпкерлігім болды. Мен 15 жылдай баспа саласында жұмыс істеген үлкен республикалық қазақ кітап корпорациясы деген үлкен баспаларда жұмыс істедім. Тәжірибе бар, сосын оқу білім саласында да. Содан жаңағы нені қоғамдық бірлестікті де аштым, жеке кәсіпкерлікті бірге жүргіздім. Алла тағала адам ниет етсе, алдынан бәрі өзі келтіре қоятын сияқты да. Өзім солай ойлаймын. Сол кезде қаражатпен мысалы адам бизнес ашып жатқанда бір офис керек қой. Коронавирустың кезі онлайн, мен бір тендерлер арқылы жаңағы қызметтер бар ғой, анандай бір семинарлар өткізу, тренингтер өткізу онлайн ұтып аламда, керемет Қазақстан спикерларын жалдап, жинақтап, бүкіл осы Маңғыстаудың жаңағы жоғары білім беретін мұғалімдеріне тренинг өткізем, одан кейін жаңағы дін саласындағыларға, басшыларына тренинг өткізем. Соның өзі үйде мен білсем, ел білсе күлетті. Екі айлық, үш айлық баламен отырдым сол кезде. Бәрін модератор болып, ұйымдастырып қоясында бәрін онлайн. Ешқандай шығып керек емес, офиста керек емес.
сондай кезеңдер басынан өтті. Сондықтан декретте отырған әйелдерге айтарым, бір нәрсе қызығушылықтарыңыз бар ма бойларыңызда, соны шындай біліңіздер. Ол ешқандай кеңістікке қарамайды, офиста отырсын ба, үйде отырсын ба, Алла берген қасиет болса, оны бәрін бизнеске айналдыруға болады. Одан тайсалмаңыздар. Үйде отырып бастап кетсеңіздер болады. Үйде отырып мен көп деген мысалы жазушылардың, тіпті республикаға танымал жазушылардың кітаптарын да басқан болады тұғын. Бұл деген баспа, баспада мысалы ол интеллектуалды еңбек. Оның ішіне редактирование, корректирование не деген кіреді, осы верстка деген, осы процесті үйде дайындап берем бір кітапты, сосын типографияға өткізгенде мың тиражбен шығарады. Сонда сияқты мысалы, басқа да жаңағындай үлкен бір компания, жұмыртқаның несі оптовый компаниясымен келісімшартқа отырып, бүкіл пекарняларға, мысалы бір қалада, сонда бір пекарнялардың бәріне жабдықтап, бәрін жеткізіп беріп отырдық. Соның арасында бір әр жұмыртқадан бір-екі теңге тиеді, сондай бір бизнесті, оған офиста керек жоқ, телефонмен байланыс арқылы шешуге болады. Осылай бір қаражат таптым дейсіз ғой, декретте отырды? Иә, ол қаражат болғанда сен не істей аласың, соны бір адамға бір халықтың қажеттілігін сұрансын өтеп беру ғой. Сосын әрі қарай өзің рахаттанасың оны еңбегін істегеннен кейін. Оның несін зейнетінде көресің, жаңағы нәпақасы бар деген дейді. Бұл сіздің бір өмірлік миссияңыз сынды ғой, иә? Сонда мысалға сіз декретте отырып болсын, ешқандай кедергілерге қарамай халыққа еңбек еттіңіз. Бүгінгі таңда балаларын оқытып жатырсыздар, иә? Орталығыңыз бар. Орталығыңыз қашаннан бері жұмыс жасап жатыр? Орталықтың жұмыс жасап жатқанына 2 жылдан асты. Оның ашылғанына негізі басқа салада жаңағы баспа саласында оқу әдістемелік құралдар сондайлар шығарып жүрдік. Одан кейін оқу жағына ауыстық. Өйткені менің еңбек өтілім дейді ғой, баяғыда деп айтайын, 2003 жылдары мен сол жылдары мен инс повышение квалификация деген бар, мұғалімдердің білім жетілдіру институты. Сонда жұмыс істеп, мұғалімдермен байланыста үлкен редакция болды, аймақтық баспа орталығы болды. Сонымен жұмыс істегеннен кейін оқытушылардың да, ұстаздардың да, оқушылардың да сұранысын білесің. Сол кезде осы тәжірибе арқылы мынау оқу орталығын ашуға тура келді. Сосын өзімнің бір діттеген арманым бар еді, осы қазақтың қол өнерін дәріптесек, қазақтың бір саналы парасатты ұрпағын өсірсек деген сияқты бір ойдан туындаған болады тұғын. Сондықтан мына қол өнер орталығы бар біздің орталықтың ішінде. Оның ішінде жаңағы әжелердің тоқымасы, кестесі, жаңағы оюлап тігетін, жаңа бисермен тігетін дүниелері бәрі бар. Оқушылар келеді, соткаларын қойып 2-3 сағат өздері бір керемет бір күйге еніп өздері осындай бір өнермен машықтанады. Білімнен бөлек қол өнерде бар дейсіз? Қол өнерде бар. Оның ішінде әрине мектепке даярлық, пән бойынша ұзартылған топтар, жаңағы шахмат деген басқадан көп дейсіз ғой, иә? Иә, бар. Гүлсая ханым, өзіңізден сұрағым келіп тұр. Жалпы өзіңіз Ақтөбенің тумасысыз, иә? Ақтөбеде туылдыңыз, жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, бизнес үшін Маңғыстауға көшіп келдім деп, иә? Қашан көшіп келдіңіз? Сол қазіргі сұрақ, бірінші сұрақ бойынша жаңа декреттегі аналарға қандай сөз айтар едіңіз деп, осы кәсіпті 5 жыл бұрын декретте отырғанды бастаған. Яғни бомбонерке дейді ғой, қазір той бастар қағаздан бомбонерке жасап, үйден ашып бастадым. Бірінші жаңағы баламның бір жасы болды, соған жасап бастадым. Содан кейін уже сұраныс кетті. Жаңа тәй-тәй, ақжол, алажы, пышақ деген сияқты ұлттық киімдер. Жаңа тіккіздік қой бәріміз, соны шығардым да, содан кейін басталды сұраныс. Сонымен үйден бастап жасап, компьютер алып, принтер алып шығарып бастадым. Содан солай ары қарай кетті, уже үйге сыймай барады қасына. Арендаға жер алып, сояққа шығып, қасыма адам алып, жаңа бомбонеркемен. Сосын енді халықтың сұранысы бойынша ары қарай кете береді ғой. Уже мен декоратор оформление көштім, үлкен ресторандарға оформление жасап бастадым. Негізі мен мектепте 18 жыл стажым бар, мұғаліммін. Завуч педагог организатор болып жұмыс жасадым. Мектепте
все равно өнер адаммын ғой шамалы. Ан жерде отыра алмадым, маған еще больше даму керек болып, сосын өзімді зона комфортадан лақтырғым келді да. Алдымда бір жазда ойланбастан Маңғыстауға көшіп келдім. Бізге келген қоңырау бар екен. Алло. Алло. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Тікелей эфирдесіз. Я тікелей эфирде сіз сұрақ қояйын деп едіңіз, әлде тілек айтайын деп едіңіз? Сұрақ қойғанда мен сұрағымды айта ғой, мен шығып қойып қояды. Ана кәсіби жаңағы қыз келіп отыр ғой біз жерінен. Сол ана шалбармен екі рет шалбар киім, шалбар емес. Ағамыз енді өзінің көңілін айтып жатырған сынды. Ол енді аға, былай қарасақ, ол адамның өзінің талғамы. Талғамға талас жоқ дейді. Өзі қандай нәрсе киіп келгісі келді, сол нәрсені киіп келді. Оған бір айтып ашуланатындай себеп жоқ секілді. Жаластыра берсеңіз болады. Содан өзімді зона комфортадан лақтыру керек болды, арғарай даму керек болды. Қазір өте сондай дамудың заманы ғой енді. Просто так отыра алмайсың. Дамысаң, көзім жетті да, мен өзім 10,000 теңгемен бастадым осы кәсіпті. 10,000 теңгемен бастадым, жаңа сұраныс түскесін, жаңа ала жіппен пышақ, ақ жол жасап бастадым да, содан арғарай кетті ғой енді. Содан Маңғыстауға көшіп келдім. Ешкімге айтқан жоқпын, бірақ осы жақта тұрып қалам деп ешкімге айтқан жоқпын, қыдырып келген сияқты болып, бірақ бақыладым жан-жағым. Себебі қазақи жер, той көп деген сияқты. Жан-жағыма қарасам, кәдімгі дамыватқан қыздармен танысып, біраз екі ай зерттедім де, екі айдан кейін осында қалып қойдым. Сол осынан орын алып, аренда алып, дамып, ары қарай қазір сол мына кішкене бомбонетке жасап отқан деңгейім халықтың сұранысымен қазір үлкен сол ресторандарға декоратор болып офлайн онлайн курстар өткіземін. Кәдімгіде курстар өткізесіз. Жалпы өзіңіз білім алдыңыз, иә, бұл бойынша? Иә. Онлайн, көбінесе онлайн ғой қазір енді. Онлайн білімдер алдым, карантин уақытында білімдер алдым. Жалғыз декоратор жағынан емес, психологиялық жағынан, сату жағынан. Қазір тек қана жасап қоймай, сату білмесең тоже көп аналар қазір жасап білет, тортта жасап білет, басы бомбонерке де жасап білет, бірақ сату техникаларын көп білмейді. Соған келгенде тіреліп құлап қалады олар. Потому что қазір Инстаграм дамыған заманда и жасау да білу керексің, сату да білу керексің. Психологиялық тұрғыда клиенттермен де жұмыс жасау білу керексің да. Сол маңызды дейсіз ғой, иә? Маңызды. Сәлеметсіздер ме дейді? Сәлеметсіз бе? Бүгінгі келіп отырған қонақтарыма сұрақ бар дейді. Қандай сұрақ қояйын деп едіңіз аға, тездетіп жазсаңыз. Иә, мен сұрағымды қоя берейін. Жалпы бүгінгі кәсіптегі келіншектерге, қыз келіншектерге мүмкіншілік көп пе, әлде қандай да бір тосқауылдар бар ма? Сіздердің пікіріңіз бойынша. Негізі қазір кәсіп бастайын деген адам өзі ниеттеніп қараса, ізденсе де мынау ғаламтор тарапынан да өте көп ақпараттар жетеді да. YouTube-ты ашып қалыңызшы, мынау айналысатын жаңағы шарды қалай безендіру керек, қалай бизнеспен айналысу керек деген сияқты, тіпті орыс тілді ақпараттарға да тап боласыз, бірақ оны транслейтпен аударып, Яндекстің транслейтімен оны қазақшалап та қарап алуға болады. Тіпті ешқандай бір шектеу жоқ та, өте көп ақпарат. Ең бастысы адамда ниет ойымызда, шектеу тек біздің басымызда, миымызда. Сондықтан әр бизнесмен боламын деген әйелге ешқандай шектеу жоқ, өзінен басқа да. Сондықтан айтарым, қазір мемлекет тарапынан өте көп қолдаулар болып жатыр. Айтайын деген, бірінші бизнесті қалай басқару керек, мысалы бұрын дамуда оқытатын еді, атамекенде бар. Қазір еңбек кейзет қолдау деген арнайы бір әлеуметтік желі бар, мысалы да. Олардан басқа қазір мемлекеттік гранттар бар. Мемлекеттік гранттар енді 5 миллионға дейін, одан да жоғары суммада беріп жатыр. Енді жылдың басы ғой, енді осы жылы тағы да жариялайтын болар. Сондай ақпараттардан қалып қоймау керек. Бір уақыттың, иә, егер ізденіс болса, ниет болса, бәрі алдынан шығады да, оның бәрі. Сондықтан әйелдерге айтатын,
өзінің талпынысы мықты болса, талабы болса, бизнес бастайым деген. Әр қарай өз бәрі бола береді деймін. Алыға ниет етіп, солай бастайым десе. Ал жалпы өзге саланы меңгеріп, бірақ бизнеске қарата, кәсіпке қарата бағытталғысы келетін келіншектерге. Міндет түрде бизнес саласы турасында оқу қажет пе, әлде білімді қалай жетілдіруге болады? Оқу қажет. Өйткені оқу болмай, өзім бірнеше оқулардан өттім. Мысалы, атап айтсақ? Атап айтсақ, даму енді өз алдына ол, дамудың бірнеше сертификаты бар, атамекенінде бар. Одан кейін Евразийский банк развития дейді. Немесе шетелдік өз саламда өтіп атқан қаншама сертификаттар бір жылына, наверное, бір 5 сертификат қоржынма жинайды шығарым. Өйткені мен де тағы да басқа медиатренер деген бөлік нем бар, бір салам бар, өзімді қызықтыратын. Сонда адам толысу керек, біліммен толысу керек. Сонда өседі, өнеді. Біліммен сабақтастырмаса. Наставниктер, бизнес-тренерлер көп, наставниктер көп қазір. Сол наставникпен жұмыс жасасан, тез жетесін да. Себебі олар ол жолдан өтіп, өзінің жолын көрсетіп береді, тез жетесін. А егер де наставник жоқ, мен өзім десем, онда жетесін, бірақ ұзақ жетесін. Сұрағын оқып жіберейін. Сәлеметсіздер ме, сұрағым бар еді, кәсіп бастағым келеді. Декретте отырмын, отырғаныма 10 жыл болды дейді. Стресс, депрессия менде өте көп болды. Бірақ соңғы күндері бір нәрсені бастағым келеді дейді, бірақ бір нәрсем тежелеп тұрған секілді. Не істесем болады, кәсіптегі кеншектерден сұрағым келеді деп. Сұрағын қойған екен. Қазір көп қой, ондай аналар маған да көп жазады. Декреттегі аналар бірнәрсемен айналысқысы келеді, күйеуіне көмектескісі келеді, қазір қаржылай независимы болғысы келеді, барлығы бірнәрсемен айналысып жатыр, интернеттен қарайды, бәрі күшті, бәрі керемет, сосын бәрі сондай болғысы келеді, айналысқысы келеді, ақша тапқысы келеді. Тоқтамау керек, ойын алдыма сол ойды 72 сағатта жазып, әрекетке көшу керек дейді ғой, сол уақытта бастап тастап кетпей, да қанса аяғына шейін бару керек. Сол кезде ғана ол нәрсенің жеңісіне жетесінде ойлайым. Сол кезде сапалы дүниелер шығарып бастайсың. Әрине бизнесте енді өсу да болады, арасында құлайсың. Сол құлағанда жоқ деп тастап кетпей, аяғына шейін бару керек. Сол кезде бір нәрсе шығады өз. Сосын сапалы дүние шыққан сайын халықтың да сұранысы көп болады уже. Сені қоймайды. Бірінші мен қазір инстапарақшамен жұмыс жасаймыз ғой, бизнестің бәрі сонда. Бірінші инстапарақшам мені взломға кетті бір жылдан кейін. Взломға кеткен. Бұл енді сіздің бақталастарыңыздың жасап отырған дүниесі ме әлде? Оны бір алла біледі. Ниет түзу болу керек та. Мен ниетім түзу. Енді ойладым болды оны. Мүмкін жасамайды шығарым. Алладан келіп тұрған бір не шығар. Қоя қояйын деп. Жоқ. Оказывается, бұрынғы клиенттер бар, жиналып қалған, уже білетінде адамдар бар, қоймайды екен. Уже сұраныс келе берді, мен екінші парақша алып, екінші парақшаны қалай аштым, кетті. Анандай да. Жоқ, мен парақшамен барлық жамандықтың бәрі кетті дейсіз ғой. Кетті, екінші парақшамен сынбау керек та, сынбау керек. Сен сынбай жұмыс істеп, істеген затың сапалы дүние болса, халық өзі бүйтіп көтеріп алып кетеді ары қарай. Біздің көріп отырған көрерменіңізге пайдалы болды деген үміттемін. Жалпы негізгі мамандығыңыз музыка саласы. Толқын қанымдыққа филология. Заңгер. Заңгер. Екі мамандықты қатар алдыңыз, бірақ кәсібіңіз мүлден бөлек. Сіздің де кәсібіңіз мүлден бөлек. Бірақ осы өмірлік миссияңыз деп қабылдадыңыз ба, әлде қалай? Осы саланы. Адамдарды қуанту, қуанышына, қуаныш сыйлау деген сынды. Музыка пәнім мұғалім болып жүргенде эстетика бірлестігі ғой. Эстетика жалпы шығармашылық деген. Өзім шығармашыл адам болғасын, мен бір орында отыра алмайым. Әдемілікті жақсы көрем, жасаған дүниелерді жақсы көрем. Эстетика болғасын, бәрібір бір отыра алмайды екен сынды. Ар жағына бір затты шығару керек. Сол әдемі дүниелерді шығарғым келді. Ар жағынан өзі адамда бір Алла тағала әр адамға бір туғанда қанша 280 ба адамда қабілет болады екен. Соны дүниеге келгенде адам бір қабілетін өзі аша білу керек. Яғни қалмау керек та, сол қабілетті ашып, сол бойынша халыққа қызмет етіп, ертең жауап бересің. Не істедің? Именно жаңағы декреттегі аналар
жас кезінде қалай өткіздің? Босқа өттім. Әркімнің мысалы өміріне қызығып жатпай, кіріс істе жаса. Қабілетіңді аш. Қабілетін ашса, ол ары қарай өсіп кетеді. Мен мысалы қазір декоратор с удовольствием істеймін ол жұмысты. Әдемілікті жақсы көремін мен. Халықпен жұмыс дегенді жақсы көремін. Қабілетін ашқан сайын адам ұшады ғой. Алла сол қабілетті ашу үшін берген. Көп адамдар көп өзінің қабілетін білмейді. Иә, сол миссия турасында айтып отырғаным ғой. Бізде қазіргі кезде ер азаматтарда, мысалы, таксистермен көп сөйлесемін, нелермен сөйлескенде жұмыссыз азаматтар көп. Ол деген енді қынжылтады, иә? Өзінің өмірі миссия. Жоқ, қоғамның қазір бір трагедиясы болып келе жатқан сияқты да. Соны білмеймін қалай ол мемлекеттік тарапынан еркектерге қолдау керек шығар мүмкін білмеймін. Ол шаңырақта отағасы болғаннан кейін оның мәртебесі өте жоғары болу керек та. Қай жағынан болсын. Мүмкін жаңа наставник деп жатырсыз ғой. Ер азаматтардың ішіне наставниктерді көп шығару керек сынды, иә. Азаматтарды сүйрейтін, жол сілтейтін деген сынды. Иә, бізде мысалы Құралай ханым дейді, Мақпал ханым дейді, Айнұр ханым дейді мысалы. Әйелдердің көп тарапы бізде тренингпен қалай айтады, мынау орыс тілін тағы қоссам ренжитін шығар, прокачанный болғанда өте бір сондай дамып кеткен. Соны енді ер азаматтардың бәрі деп айта алмаймын, бірақ біздің ізденісте әйел адамдар талпынысы әйелдердің асып түседі ер азаматтарға қарағанда. Сондықтан ол оған норма деп қарау керек та ер азаматтар. Оны қабылдап зен саласына жаңа әйелдердің алдына түсу керек қой. Соған біз де бір ықпал жасауымыз керек шығар. Әйел адамдар, әйел азаматтар. Жол сілтеуіміз керек, немесе жаңа айтқандай наставник, немесе тренингтерге жиналып барамыз. Көбірек сол мемлекет тарапынан көп мысалы өткізсе, мысалы бізде мемлекетте былай ғой, әйелдер, әйел бизнесмендерге арналған арнайы ОМАЙ деген бағдарлама деп мысалы жеңілдік беріп жатады әйелдерге де. Сол сияқты бір мемлекеттік тарапынан бір сондай нелер болса. Үйде отырған аналарға арналған тренингтер деген сынды, иә? Коворкинг дейді ғой қазір тілмен айтқанда. Ер азаматтар өздері бірлестік құрады, өздері бастарын қосады, ол жерде жақсы бір қауымдастық болады. Ол жерде енді энергия көбейеді дейсіз ғой. Иә, отанымызды, мемлекеттің, қоғамның мүддесін ойлайтын орта қалыптасады. Сондай бір нелер болса деген ғой, бұл өз пікірім мен. Ал жаңа айтып жатырсыз, әлеуметтік желі деп жатырсыз. Қаншалықты әлеуметтік желі сіздерге пайда әкеліп жатыр? Сол турасында не дейсіздер? Пайда болып жатыр ма әлде? Әлеуметтік желі өте керемет. Әлеуметтік желі болмаса, клиенттердің менде енді 70% сол әлеуметтік желі арқылы келетін болар. Сосын жаңағы инрайвер деген бар, не деген бар, ол да жақсы екен да. Ой, инрайвер емес, Тугейс дейді ғой да? Тугейс. Әртүрлі платформалар бар. Платформалар бар, әлеуметтік желілердің әртүрлі платформалары арқылы келіп жатады. Сосын жаңағы сарафанай радио дейді ғой, бір-бірлерден естіп, көршісінен, кластасынан сөйтіп келіп жатады да тұтынушылар. Иә, сондықтан әлеуметтік желіні, яғни Инстаграм парақшаларыңызды пайдалы неге толтырыңыздар, тіпті сізді жарнамалауға да бір жағынан пайдасын тигізеді. Мысалы, енді ғана ашылып тәй-тәй басып жатқан, енді ғана ашылып жатқан бір бизнес дейікші, сол лентасын қиған сәтте бір 5-6 миллионы бар блогерлар шақырса, ол өте керемет не болып кетеді, қаралым болады. Бір жаңа да ие болады да, жарнама болады дейсіз. Жарнама. Сая ханым, өзіңіздің Инстаграмда парақшаңызда бүгінгі таңда бірнеше мың тіркелушілер бар, иә, оқырмандар. Қалай жинадыңыз? Бастапқысында қиын болды деп қалдыңыз, иә? Иә. Бірінші взлом жасады ғой, бірінші парақшама, екінші парақшама келгенде жан сарафан радио дейді ғой, сол арқылы тарап кетті да. Инстаграмның енді дамып жатқан уақыты ғой. Сосын жаңағы инстаграм дамыту жолын оқыдым, оны да оқыдым, фишкаларын оқыдым, қалай подписчик жинауға болады, сторис ахватын қалай көтеруге болады. Себебі мен инстаграммен жұмыс жасап отқасын 100% мен білім алуым керек та, мен келген аудиторияны ұстап қалуым керек. Сондықтан мен түрлі форматтағы тренд дейді ғой қазір, не трендке шығады соны түсіріп ұстайым.
сосын себебі жалғыз тек бомбанер кейтін өзін или тек фотозонаның өзін сала берсең ешкім қызықпайды оған. Тек керек кезінде ғана сол парақша кіреді, заказ берді, шығып кетеді. Сондықтан мен өзімді салам, фотосессияларға түсірем, видеолар жасаймыз трендке байланысты. Жаңа мастер-класстар онлайн, офлайн деген сияқты. Сол ол инстаграммен жұмыс бір бөлек, қол жұмыс бір бөлек. Екеуін ұштастырып алып жүргенде ғана ол өсесің. Жалпы бақталас дейміз, немесе өзге де дәл сіздің оформление, декорация жөнінде өзге де бақталастарыңыз бар. Бар. Қалай төтеп бересіздер? Бақталас болған жақсы деп ойлаймын. Бақталас болған жерде өсу бар. Енді осы Ақтауға келгенде мен шынында айтайын, 5-6 қызбен жаңағы ресторандарға оформление жасап, біз олар күндізгі тойдықын жасап атады, біз кешкіндікін бір-бірімізді көрсеміз, сол уақытта өте жылы қабылдады. Бір не істегенім, анандай сені конкурент деп қарамайды екен, білген, үйретеді. Мына жер апа жас балдар көп жүрген, жас кәдімгі ер азаматтар оформлениеде көп жүрген, үйретіп жібереді, көтеріп жібереді, салып жібереді, мынандай мына жерде бар деп айтып жібереді. Сол сөйтіп-сөйтіп танысып-танысып, мен олармен конкурент емес, дос болып қазір біз ортақ чатымыз бар. Даже мынандай уақыттар болды. Апа, сенде заказ болмай атырма, менде заказ көп, сіз алыңыз деп өзінің клиенттерін беріп қоятынды. Қандай мәрт, Маңғыстаудың жігіттері мәрт жігіттер дейсі ғой, иә? Қыздар бар, Гауһар, тағы оформление осы жақсы-жақсы 7 жыл, 10 жылдан бері айналысып жүрген қыздар бар. Кәдімгідей апалы, сіңілі, сондай қарым қатынастамыз. Жылы қарым қатынастамыз дейсіз ғой, иә? Толқын ханым, өзіңізге сауал қойғым келіп тұр. Енді көріп жүрсіз, Маңғыстауда әр жерден бір микрорайон, бір шағын ауданның ішінде бір 4-5 оқу орталығы бар. Карантиннен кейін тіпті көбейді, иә? Сіз қалай төтеп беріп жатырсыз? Сіздің оқу орталыңыз несімен ерекше болып тұр бүгінгі таңда? Ондай бір қатты бір бәсекелестік. Менің қарама қарсымда оқу орталығы бар. Қарама қарсы үйде. Сосын мен біздің орналасқан мекенжайда да оқу орталығы бар. Бірақ оған ең бастысы білікті маман болса. Бірінші келген кезде бізде жаңағы пробный дейді ғой, пробный сабаққа кіреді, мұғаліммен танысады, балаға ұнай ма, тегін пробный сабақ береміз. Содан кейін ата-ана өзі шешеді, одан кейін бір нәтиже. Сосын екінші бір ерекшелігіміз бізде жаңағы қолөнер дедік қой, 5 жастан бастап 18 жасқа дейін бізде қолөнер орталығы бар. Сол уникальность бизнестің ерекше, бір жарым жылдай келіп жүрген оқушылар бар, үзбей келеді оқушылар. Өте көп дейсіз. Жаңа конкурент демекші, жас аналар сол конкуренттерден төтеп бермей қалады. Мынандай менде мынандай ұғым бар да, Алланың берген ризығы ол таңертең тұрасың, Алла әріңе ризығын бөліп береді. Мысалы базарда бірнеше қатар аяқ киім сататын, әр бутик тұрады. Олар барғанда бәрі конкурент қой, бірақ Алла әрқайсына ризығын бөліп береді да. Менде де сондай. Менің өзімнің бүгінгі жұмысымның ризығын Алла береді деген сияқты. Мен ешқандай конкуренттен қорықпаймын. Самый главный сапалы дүние шығарсаң, өзі ниетің түзу болса, Алла өзі береді. Бізге келген сұрақ бар, әлде тілек. Сәлеметсіздер ме, бүгінгі алып отырған тақырыптарыңыз өте күшті дейді, ұнап жатыр екен. Мен ауылда тұрамын дейді, немерем бар еді, яғни сіздің бизнесіңізді ашқысы келетін сынды. Осындай қызығушылығы бар, бірақ бұл жұмыс тауып кете алады ма қалаға барса дейді. Сізден жұмыс сұрап отырған секілді немересіне әжеміз. Болады, мен енді жаңағы мастер-класстар өткізіп жүрім ғой, офлайн, онлайн, көп кеншектер келеді, үйренеді. Бірақ мен офшетші аташ қоям, сояқта барлық қалалардан бар. Яғни, арғарай мен үйреттім болды сен деп жібермеймін оны. Сон ішіне как наставничество бар, сояқтан мотивация алады, сояқтан тәжірибе алады, бір-бірімен бөліседі. Қазақстан бойынша жасап жүрген қыздар
яғни он тастап кетпейді, сол жақтан да қанса айналысып жұмысқа кеткенше солармен бірігіп как опыт алмасы отырады. Тәжірибе алмасы маңызды. Сәлеметсіз бе, Маңғыстау телеарнасы дейді, сәттілік дейміз, жұма қабыл болсын. Бүгінгі алып отырған тақырыптарыңыз ұнап жатыр. Кәсіптегі кеншектерге бірінші, кәсіптегі кеншектерге бірінші дейді, не керек дейді. Сіздерден сұрап жатырған секілді. Кәсіптегі кеншектерге бірінші не керек? Бірінші тұрақтылық қажет. Тұрақтылық қажет. Сенім керек. Сенімділік, мықты сенім болу керек. Тұрақтылық. Және? Әрекет. Төзімділік қой ең бастысы. Күнде бір кәсіп бастаған кезде бәрі бола қалады деп ойлайды. Тез-тез болғанын қалаймыз ғой, иә. Тез-тез болғанын қалаймыз. Ол болмай қалады енді, да. Сол кезде болмай қалған кезде қажымас қайрат керекті. Төзімділік керек. Кеше ғана қатты бір желде мысалы біздің маңдайшамыз сынып кетті. Сондайда еш қобалжымайсың да. Өйткені шығын болады әрине. Иә, шығын болады. Табыс бар жерде шығын да болады, иә. Иә, егер де сен оған негативқа беріліп нетсең, бүкіл энергияңды жібересің да. Сондықтан мығымда болу керек бұндай жағдайда. Неше түрлі клиенттермен жұмыс істейсің, әртүрлі адам келеді. Бір күнде баласының жазып сызып біліп кеткенін қалайды. Ондай да болады. Сол жаңа айтып отырсыз ғой сіз. Біресе заңгер, біресе филфак, бірақ істеп жатқан саланыз басқаша депті. Алла тағала оның бәрін тектен тек бермейді екен. Қай жерде мысалы осы жерге 25 жылға дейін стажым болатын болса, сол неге әр салада, әр қырдың басына неге шықтың дегенде, бұның барлығы бойына сол кезде керек екен. Қазір сол істеген еңбек тәжірибем ақталып отыр. Ол барлығы бар оның ішінде. Коммуникация, бизнесменге керектердің, заттардың бәрі бар. Сол қасиеттердің бәрі жиналып келіп, өмір жолында бәрі қажет етеді. Сондықтан тайсалмаңыздар, сенімдеріңізге нық болыңыздар, Аллаға ниет етіп, бизнестеріңізді бастап кетсеңіздер болады. Осы керемет нотада Әсем әнге кезек берейік, иә. Неге келме қайда келесің, өмірдің білдім майда негесін. Достың алдында ағадал болсаң, дұшпаныңнан да пайда көресің. Басыма бүгін бақта қонады, тастай көңілім мақта болады. Бір жауым мені даттаған кезде, көп досым мақтап ақтап алады. Құлтанып тұрып күндей күлімін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейдің едім. Құлтанып тұрып күндей күлімін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейдің едім. Жеңсем деп дұшпан мұрат қылады, жүзеге аспас бірақ бұлары. Бір жауым мені күлкі қылғанды, мен үшін көп дос жылап тұрады. Дұшпанға деген кетер бұл өкпе, достардың сөзі жетер жүрекке. Бір жауым мені жер қылған кезде, көп досым мені көтерді көпке. Көп досым барын білмейтін едім. Бұлталып тұрып күнді білемін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейтін едім. We'll be right back.
таң тұр күндей күлемін, дос мен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жау менің болмаса егер, көп досым барым білмейтін едім. Бұл таң тұрып күндей күлемін, дос мен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жау менің болмаса егер, көп досым барым білмейтін едім. Дос мен дұшпанға бірдей тілегім, бір жау менің болмаса егер, көп досым барын білмейтін едім. Я сұхбатымызды жалғастырамыз. Бізге келген кәсіпкер кемшіліктер бар. Сұхбатымыздың сұрағын алдымен бізге келген сұрақтан бастағым келіп отыр. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн, жұма қабыл болсын, қарақия ауданнан жазып тұрмын, дейді, Құрғауылынан тұрамын, кәсіп бастағым келеді, бірақ ер адам секілді, бастағым келеді, бірақ қасымда көмекшілер алсам қалай болады, дейді. Я, ол енді сіздің ашайын деп жатырған кәсібіңізге байланысты. Мүмкін сіздің кәсібіңізге көмекшілер шынымен де қажет шығар. Мүмкін сіз өзіңіз бірінші бастап көресіз, кейін көмекшілеріңізді аласыз. Енді ол кәсібіңізге байланысты, бірақ қандай кәсіп ашқыңыз келеді, соны жазып жіберсеңіз. Шұжық дайындайтын цех ашқым келеді, дейді. Бұған я енді міндет түрде көмекші қажет секілді. Шығынына қарай алады ғой, шығынына қарай. Шығының өте алатын болса, одан табыс табылатын болса, көмекшісіне табатын төрейтін ақшасы болса, оны жоспарлап сөйтіп алса болады. Әйтпесе, тағы да біреудің ақсын жеп, болмаса төре алмай қалатын мүмкіндігіне қарай алса болады. Және сапалы дүние дайындау қажет дейсіз ғой, иә? Әрине, ол сапасына бірінші мән берген дұрыс дейсіз. Жалпы осы бизнесті бастаған кезде алғашқы ойлаған ойыңыз табыс болды ма, әлде сіздің көңіліңіздің қалауы болды ма? Табысты бірінші қойдыңыз ба, әлде қалауыңызды бірінші қойдыңыз ба? Осыны сұрап алғым келеді. Мен бірінші бастағанда хобби ретінде бастадым. Қызыққа жасағым келді үйден. Жаңа айтым, әдемі дүниеді жасағым келеді деп, сосын уже сұраныс кете бергесін, уже ақша түсе бастағасын, ақша энергия, уже арғарай кетті, уже екеуін қатар алып жүру керек болды. Ақша табыс көзін де, және сапалы дүниенде. Хоббиім табысқа айналды. Да, хоббиім табысқа айналды. Сіз үшін толқыдан? Менде де солай, жаңағы халықтың сұранысын өтелгеннен кейін ол деген айтып тұр, жаңа энергия дедіңіз ғой, оның бәрі қайтарымы қарымы күшті де. Ең бастысы тұтынушының көңілінен шығуды. Сол. Бұл бизнесті бастағанда әрине өзімнің жан қалауыммен бастадым. Сондай балаларды көрдім, сауатсыз болмасын, сауатты сөйлеудің өзі бір неді бізде. Сондай бір парасатты ұрпақты тәрбиелеуде бір септігім тисінші кішкентайда болсын деп осы орталықты ашқаным бар. Сосын ұмытылып бара жатқан біздің қазақы дүниелер, солардың бәрін біріктірсем, мынау әжелерді отырғызып қойып, ұрпақтар сабақтастығын жалғастырсақ па деймін. Әжелеріміздің баяғыда істеген кигізбен істеген, жіппен өріп істеген тоқыған заттарының бәрі еттен болашаққа аманат етіп жеткізсек деген бір ниет болды. Сонымен оған бір қыруар қаражат сияқты керек болады ғой, мысалы. Сөйтіп ойлайсың бизнес бастарда. Бірақ жаңағы айтып тұрмын ғой, өзің ниет еткеннен кейін Алла тағала бәрін беріп қояды екен. Сол кезде бізде мемлекет тарапынан арт спорт деген бағдарлама жұмыс істеді. Соның 100-ден аста балам осылай қолөнер орталығына келіп, мемлекет тарапынан жаңағы субсидия бөлініп, солайынан жұмыс бастап кеттік. Бүгінгі таңда арт спорт жұмыс жасап жатыр ма, әлде тоқтап тұр ма? Әрине жұмыс істеп жатыр. Бұл әлде болашағы бар бағдарлама. Жұмыс жасап жатыр. Кәсіпте тәуекелге бару керек, иә? Тәуекелшілсіз бе? Иә.
Қандай бір өміріңізде болған тәуекелге барған кездеріңіз есіңізде ме? Бірнеше тәуекелдерге бардым, бірақ сол тәуекелдің артынан тәубе еттім ғой, осылай істегенім дұрыс болған екен деп та. Сіз үшін? Тәуекел етуге әрине. Енді сіздің бір тәуекеліңіз Маңғыстауға көшіп келу. Сол ең мықты тәуекелім сол болды. Өзімнің зона комфортадан лақтырып, тәуекелге белді буып, осы жақтан екінші филиал ашу, яғни оған халыққа дұрыс қызмет жасау. Шүкір, тәуекелдің арқасында біраз нәрсеге жетіп жатырмыз. Үйдегі жолдасыңыз жұмысыңызға көмектесіп тұрады дедіңіз. Қолдау ер азамат тарапынан әрине қажет. Сізге қалай толқын ханым? Әрине, менің күйеуім бұл білім саласында да өте қатты жақсы түсінеді, әрдайым қолдау көрсетеді. Мынау жақында бір айдан асты, бізде жаңа офисқа көштік, төрт кабинеті бар, кәдімгі мынау санитарлық нормада бәрі сақталған, видеокамера, пожарный дабылдар арқылы жаңағы барлығы нормада болу керек қой. Сол ер азаматтың жұмысы көп, бір күрделі жұмыста барлығында сол кісі жүреді. Онымен қоймай жаңағы әрдайым қолдау көрсетіп жүреді. Жаңа мастер класстан өтіп жатқан декреттегі қыздар, келіншектер ғой, солар сұрайды ғой. Мен кәсіп бастағым келіп еді, солай шама жинап қойған ақшам бар еді, бірақ жолдасым айтқан жоқпын. Жолдасым айтсам, жаңағы көбінесе разногласие, екеуі келіспеушілік болады да, сен кітай ақшамен не бастайын деп отырсың, мен өтші көрсетпей бастайын дейді да, сосын айтарым дейді. Бірақ ондайға көп мен жаңағы айтам, бірінші жолдасыңызбен келісіп алыңыз, ашығын айтып алыңыз. Себебі даму екі жақтан болу керек. Көп қазіргі психологиялық тұрғыдан бір-біріне қолдау бермейді да, ажырасу көп содан. Яғни әйелдер өсіп кетеді да, ер адам артында қалып қояды. Сондықтан жаңа сіз айтқан сияқты, мына наставниктерге, коучтарға, семинарларға ер адамды қосып апару керек, екеуіңіз бірге барып, бірге дамуыңыз керек. Сол кезде вот бүтін нәрсе шығады да. Иә, жаңа мына жерде бір сұрақ болған едім. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бір баламыз бар дейді. Жолдасым қолдамайды дейді. Ашатын жасап жатырған дүниелеріме дейді. Бірақ қайтсем болады дейді. Енді ажырассам ба, әлде ажыраспасам ба деген сұрақ қойған екен. Енді ол енді ажыраспағаныңыз дұрыс әрине. Тек бизнеске келгенде қаражатты бірінші қою емес, ең бастысы сіздің жаныңыздың қалауы. Ол қандай бизнестің түрін ашқысы келіп отыр екен деймін де? Қол өнермен айналысатын секілді. Қол өнердің өзін қазір үйде отырып, яғни қаражат бермейтін секілді дамытқысы келеді. Қаражат бермейді және жазған екен, менің жасап жатырған дүниелерім, яғни бұл кісі бисерлермен айналысатын секілді, соларға қарсы дейді. Бисерлер шашылып жатады, мына шашылып жатырғанына қарсы үнемі ұрыс осыдан туындайды және қайтсем болады, ажыраспаңыз әрине. Жаңағыдай баланс ұстау керек қой, бәрі уақытымен, орнымен ол кісінің де жағдайын жасап, үйінің де тазалығын ұстап, бисерін шашпай. Мен түнде істеп жүрген уақыттарым болды. Түнде істеймін, күндіз мысалы балаң бар, тамағың бар деген сияқты уақыт табуға болады да. Самое главное арасында баланс ұстап, жәймендеп дамып уже жетістігін көргенде ол адамның өзі де қолдайды деп ойлаймын. Бір балам бар, соған қарағанда жас отбасы секілді. Жас отбасында әрине өздеріңіз білесіздер, кейбір кезде ақыл да қажет болады, иә, толысу қажет болады, мүмкін келесіде түсінер. Сәлеметсіздер ме? Екі балам бар, екі баламда мобилограф дейді, өздерінің табыстарын тауып жүр, тіпті салмақ салмайды. Өте қуаныштымын осындай интернетпен табатын табыстар өте көп болсыншы дейді. Бұл енді өзеннен келген көрерменнің тілегі, ниеті секілді. Бізге қоңырау шалып жатыр екен. Алло, сәлеметсіз ба? Алло, сәлеметсіз ба? Айта беріңіз, апа, сіз тікелей эфирде тұрсыз. Айта қойыңыз, иә. Сәлеметсіз ба? Мен мына ажырасу жөнінде келіндерге бір түсінбейтін жайым бар.
Мені деген ода келім болған, екіде қыз болған, арман етек келім жұмсайым дегенде. Енді біздер келімдеріміз қызмет сасағанда неғылған неғыламыз одына ажырасу жөнде, мен келім төрменені мен ажырасу отыр. Бала жұмыс сасайды неғылады. Тек мала мен өте бөлік тұрғым келеді, маған ене керек емес, қайын сыңыл керек емес деген сұрақты ортағы тұстайды. Енді жағдай қалай қарайсыңдар. Ананы сыйламаса, ана да бір ене ғой. Жарайды апа, күтіңіз қасызге жауап береміз. Бұл енді апамыздың бір ішкі жан айқайы секілді. Енемен тұрғым келмейді. Енді бұл апам. Біріншіден айтайын, бұл енді тақырымызға сәйкес келмей тұр, біз өзіміздің тарапымыздан пікірімізді айтып жатырмыз, бірақ бұл тақырыпқа кейінірек келесі апталарда мүмкін тоқталармыз, осы тақырыптарды көтере жатармыз. Бірақ сіздің бір ауыз тілек, не айтар едіңіз осы турасында? Пікірлеріңізді білсек. Толқын ханым. Әйелдер тақырыбы ғой. Бұл енемен тұрған келінді. Енемен тұрған келінді. Төрт баласы бар екен, Ажырасып отыр дейді. Ажырасып отқанда бұл шаңырақтың ертен әжесі болатын адам ажырасып отқан келінді. Сондықтан әр нәрсе, істелген нәрсе... Өмір бумеранг, барлығы қайтып келу мүмкін. Оның қарымы бар деп айтар едім жас келіндерге, әр бір істеген істеріне. Мысалы, кейбір кезде бір әйелдердің басына бір қатты төзімділік керек болады, сабырлық керек болады. Сол бір сабырдан өткеннен кейін, ол өткеннен кейін деген бір 20 жылдан кейін болуы мүмкін, қандай бақытты қазірім бақыттымын деп сезінетін сәттерде болады. Сондықтан сіздерге Алла сабыр берсін деймін. Алдында ертен қарымы бар екенін ұмытпайық әрісіміздің. Балаларымызды бала өсіріп отқаннан кейін ана тәрбиелеп, енді білмеймін ол араларыңызда не болғанын, бірақ әрісімізге не тектенді. Өмірде алдымыздан келеді ғой бәрі. Енелерге де келіндерге сабыр, сабыр деп айтқымыз келеді. Жаңыздар барлығы жақсы болсын, оңалып кетсін деп айтқым келеді. Әрине, жаңалықтарын шайқалмасын, бәрі жақсы болсын. Кеше ғана жаңалықтардан айтып жатыр, жалпы Қазақстан бойынша ажырасу өте көп деп жатыр. Бұл жөнінде де келесі алдағы уақыттарда төзімділік бизнеске де, семьяны отбасында да ұстап тұру, ол да бір тәрбие, ол да бір ұстаным, ол да бір шыдамдылық, төзімділік, ол да бір даму. Әсел, бағдарлама басында айтып кеттіңіз, қазіргі әйелдерге не қажет депті? Үйдегі әйелдерге төзімділік қажет болса, бизнесте төзімділік. Сосын мына бизнесті қатар алып жүрген кезде уақыттың еншісін саралай білуіміз керек. Тіпті тайм-менеджмент деп айтып атады. Тіпті үлгеретін әйел бәріне үлгереді. Мына қаншама Маңғыстаудың керемет кәсіпкерлерін білеміз. Мысалы Зарина Тленова, кім жаңағы Шолпан, мықты-мықты көп қой бізде әйелдер. Солардың бәрін қарап отырып мотивация алыңыздар. Соларға қарап бой түземіздер дейсіз. Өйткені олар да пенде ғой. Оларда да қаншама қиындықтар болады. Ол кісілер де ата енемен тұрған болар, иә? Иә, ата енемен тұр. Ол ашық айтады да кейбір кездерде. Сондай елдерден мотивация алсын деп айтқым келеді. Спикерлерді көп тыңдаңыздар дейсіз ғой, иә? Психологиялық спикерлерді. Сұрақтарын басымдегін оқыдым. Уақыт таяп қалған секілді. Бүгінгі келгендеріңізге көп-көп рахмет айтамын. Пайдалы сұхбат болды деген сенімдемін. Келіп тұрыңыздар, сұхбат алатын боламыз бұйыртса. Дәл осы тақырыпта болмаса да, басқа да манағы апам айтып жатырған тақырыпта да болашақта көтеріп қаламыз. Қадірменді көрермен, бүгінге тәмәм. Келесі аптада жүздескенше сау-саламатта болыңыздар.